Кеше еліміздің бірегей оқу орындарының бірі Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде бірінші курс студенттерін салтанатты түрде студенттер қатарына қабылдау рәсімі өтті. Қиялдарын қанаттарына байлап, армандарын арқалап келген өсер елдің өскелең ұрпағы студенттік шақ атты жаңа кезеңге қадам басты. Биыл Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті 85 жылдық мерейтойын атап өткелі отыр. Еліміздегі ең байырғы оқу орнына мыңға жуық студент қабылданды. Сегодня в Западно-Казахстанском государстве. Бүгін Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде үлкен мереке. Университеттің 85 жылдық мерейтойы қарсаңында студенттерді қабылдау рәсімі өтіп жатыр. Жыл сайын біздің университетіміз сұранысқа ие үздік маман болғысы келетін мыңнан аса талапкерді қабылдайды. Студент атану әр адамның өміріндегі маңызды оқиғалардың бірі. Жастық шақтың тамаша да қызықты сәттерінің бастамасы. Университет белсенлері бірінші курс жеткіншектеріне студенттердің негізгі құжаты студенттік билетті табыстады. Аманатты қолдарына алған бірінші курс студенттері Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің лайықты студенті болуға ант берді. Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің бірінші курс студентімін. Жаратылыстану география факультетінде биология пәнінде оқып жатырмын. Мен осы университет таңдап түскеніме өте қуаныштымын. Алдағы уақытта университеттің атын шығаратын өте белсенді студент болатынына сенемін. Білім мен өнердің ордасы атанған Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті таланттарға кенде емес. Студенттер қатарына қабылдау рәсімі белсенді студенттердің көрермендерге арналған жанға жағымды әуен, мың бұралған би, көтеріңкі көңіл-күй сыйлаған концерттік кешімен жалғасын тапты.